Ойбаймыз. Шендер болып тұрайық. Шендер болып тұрайық, балалар. Келе ғой. Шендер болып тұрамыз. Қолдан жүреміз, шендер болып тұрайық. Сәлеметсіздер ме, балалар? Көңіл-күйлеріңіз қалай бүгінгі? Жарайды, ондайше қазір сабақ бастамас бұрын менің тәжім ойынын ойнайық. Ол үшін түстерді таңдайсыңдар. Жақсы, бірінші Батырхан бастасын, я? Батырхан бір түсті таңдай қой. Не деп жазылған екен, оқимыз өзіміздің? Дарамын, я? Мен дарамын. Жақсы, өзіміздің жақсы қасиеттерімізді көреміз, я? Осы арқылы келесі. Келе ғой. Ала ғой, я? Біреу түсті. Ала ғой. Мен білімдімін. Жарайсың. Білімді екен. Шапағат, я? Шапағат сіздің yazды, я? Қандай ғой? Ала ғой. Оқимыз. Ақылдымын, я? Жарайсың, мен ақылдымын дейді. Білет, ала ғой біреу. Не деп жазылып тұр екен? Ақылдымын дейді, жарайсың. Келе ғой жаз. Я, қазір Айшаны алам. Біреуді таңда. Дарамын дейді. Айша. Ала ғой біреу. Ізденпазбын. Жарайсыңдар. Әр өзіміз бойымызда жақсы қасиеттерімізді көріп отырмыз екен, я? Ендеше бәріміз де дарасыңдар, бәрілерінде ақылдысыңдар, көріктісіңдер. Жарайды, орнымызға отырайық. Орнымызға отырайық. Бүгін біз сіздерменен Р, Л дыбыстарын ажыратуды үйренетін боламыз. Сіздерге тіреледі, тілдің ортаңғы бөлігі түсіп, артқы бөлігі көтеріңкі болады. Тілден шыққан екпінен тілдің ұшы таңдайдан ажырайды. Л дыбысы қандай дыбыс екен бізде? Дауыссыз. Дұрыс айтасыңдар, қандай түспен белгілейміз? Көк түспен, жарайсыңдар. Ал енді Р дыбысын айтқанда тілдің ұшы жоғарғы тістердің бұдырларға, яғни таңдайға тіреледі. Тілдің пішіні қасыққа ұқсайды. Тілдің ұшы дүрілдейді. Тамақ дүрілдейді екен. Р дыбысы қандай дыбыс бізде? Дауыссыз. Қандай түспен белгілейміз? Көк түспен, жарайсыңдар. Батырхан басын көтеріп отырайық, да? Ал енді алдымызда тұрған бізде тыныс алу жаттығуын жасаймыз. Ол үшін біздің алдымызда тұрған стақандалы түтікше арқылы үрлейміз. Ол үшін мұрынмен терең тыныс алып, ауызбен демді шығарамыз. Терең тыныс аламыз, үрлейміз. Стақандағы біз қазық ұшыратын боламыз. Қазық ұшырайық. Қане. Қане қазық ұшыра ғой. Иә. Батырхан. Дұрбет. Яқ, қалай? Қарылын ұшырады ма? Яқ, ұшыры қарынды. Терең тыныс ал. Терең тыныс алда үрле. Жарайсыңдар, өте тамаша. Енді стақанымызды бір бұрышқа қояйық. Бәріміз бұрышқа қояйық. Келесі біз жаттығымызды Нұрдәулет жасайық. Ол үшін бізде жаттығу, бізде тіл жаттығуын жасаймыз. Ол үшін біз бірінші қолымызға айнаны алайық. Айнаға қарап тіл жаттығуын жасаймыз. Бізде ең бірінші бақа жымиямыз. Тістерімізді көрсетеміз. Санаймыз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жақсы, жарайсыңдар. Келесі бізде жаттығу 1. Ернімізді алдыға қарай созамыз. Түтікше
етәрізді ерімізді алға қарай созамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жарайсыңдар. Келесі бізде сағат. Тілімізді шығарып, оңға солға қозғайтын боламыз. Ал, диас жасай ғой, көзіне бол. Жасайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Керемет. Енді саңырауқұлақ тілімізді таңдайға көтереміз. Бәріміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Келесі жаттығу бізде ат шауып келеді. Таңдаймыз, қағамыз сізге. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жарайсыңдар. Келесі бізде тәтті тоса. Тілімізді шығарып, ерніміздің айналасын жалаймыз. 1, 2, 3. Жоғарғы тілді ерінді жалаймыз. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Жарайсыңдар. Келесі бізде алты бақан. Тілімізді шығарып, жоғары төмен көтереміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жарайсыңдар. Тамаша, керемет. Енді қазір бізден бірінші тапсырманы орындап кетейік. Біз қазір Диноға көмектесуіміз керек. Ол үшін тапсырманы орындаймыз. Бізде түсіп қалған әріптерді орнына қойып оқитын боламыз. Ең бірінші бізге шықсын. Диас шыға қойшы керек ғой. Диас, дарын шыға қой керек ғой. Дарын шықсын. Дарын шыға қой. Бұл жерде қандай әріп қалған, қандай әріп қоямыз. Қайсын басып қош, қай әріпті қоямыз? Біреуін басып. Дұрыс, енді қандай болды оқиық? Дарын оқы. Қандай сөз шықты? Қарақат, е? Қарақат, жарайды. Келесі, Батырхан келе ғой. Келесі бізде түсіп қалған әріп қандай бұл жерде? Қояқшы біреуін. Басамыз, табамыз. Қандай әріп түсіп қалған, Батырхан? Баса ғой. Жоқ, қатеген, тағы да. Қандай түсіп қалған? Баса ғой. Бас. Қоқпа. Қандай көз шықты? Батырхан кел қоқы. Бұлыны қойды, қандай көз шығады? Тілін тістеп айтамыз. Алма. Алма. Жақсы. Шапаға келе ғой. Қандай әріп түсіп қалған бұл жерде? Қандай әріп түсіп қалған? Қандай әріп түсіп қалған? Енді оқимыз, ұраны қойдық, қандай әріп қалған? Тыныш болмаймыз. Өріп, дұрыс, молодец, жарайсың. Балалар шықпамай отырамыз, е? Және кім дарын? Батырхандарға. Жарайсың, Смайыл сізді берейін, тамаша. Айша келе ғой.
сіздерге қазір алдарыңызға тапсырма беріледі. Біздің қолымызды жаттықтырамыз, және де қазақтың нақыш заттарымен танысатын боламыз, иә? Қазір бәріне біртіндеп беремін. Ала қойыңыздар. Әр орнына жабыстырып, байлап өткізетін болған, иә? Орнына жабыстырып, байлап өткізетін болған. Ne buldum? Орныңызға жабыстырып, байлап өткізіп шығатын боламыз. Кім болды? Соның қасына бара берейін, иә? Бұл не зат екен бізде? Бұл не зат? Бұл ер-тоқым. Ер-тоқым не үшін қажет бізде? Атқа, иә, атқа отыру үшін қажет, иә? Ер-тоқым дегенде р әрпі нешінші болып тұр бізде? Нұрдәулет, қараймыздар жігер. Нешінші болып тұр ер-тоқым дегенде р әрпі? Екінші болып тұр екен, иә? Тыныш отырамыз, алдымызға қарап отырайық. Иә, тамаша. Барамын, біртіндеп барамын. Шапағат не екен бізде? Бұл бізде наурызда пісіретін наурыз көже, иә? Наурыз көже дегенде р әрпі нешінші жазылған бізде? 4-ші, жарайсың. Бізде наурыз көжеде 7 түрлі тағам қосылады екен, иә? Наурыз көжеге. Жақсы. Айша айта ғой, бұл не екен? Бұл шолпы, иә? Шолпыны не істейміз біз? Қайда тағамыз? Қыздар шашқа тағады, дұрыс айтасың, иә? Шолпыны шашқа таққан екен, иә? Бұл, міне, тамаша, жарайсың. Яс. Сіз не істедіңіз, иә? Бұл не екен? Бауырсақ екен, иә? Бауырсақ дегенде р әрпі нешінші жазылған? 5-ші жазылыпты, жарайсың. Бізде дарым қалды, иә? Қазір күтейін, батырхан болды, иә? Батырхан болдың ба? Болды. Бұл не екен бізде? Жоқ, оқимыз. Ұршық. Ұршық, иә. Ұршық деген не істейміз біз ұршықты? Ұршықпен біз жіп үйреміз, иә? Жіп үйреді екен. Бұрынғы әжелеріміз ұршықпенен жіп үйрген екен, иә? Р әрпі нешінші жазылып тұр бізде? 2-ші жазылып тұр. Жарайсың, тамашаны ала ғой. Тыныш отырамыз. Тағым болдың ба? Болыпты. Бұл не екен бізде? Неден жазылып тұр? Қоржын, иә? Қоржын, бізге бұрында бізде қоржынға әртүрлі заттар салған екен, иә? Ішіне бізге. Қазіргі айтқанда бізде дорба десе болады, иә? Оны қоржын. Қоржын дегенде р әрпі нешінші тұр бізде? 3-ші тұр екен. Жарайсың, тамаша. Ала ғой. Ал енді балалар, қазір бізде дәптерімізді ашамыз. Дәптерімізде р, л әріптерінің баспа түрін жазайық. Дәптерімізді ашайық. Р, л әріптерінің баспа түрін жазайық. Жазамыз. Әдемілеп жазамыз. Әдемілеп жазамыз. Осыны. Мамылдайыз.
әдемі деп жазамыз. 이거 남자다. 잘하겠습니다. Batakhan kelim әдемі жаздым. Күшті, әдемі жазам. Жарайсың, әдемі жазған екен бүттелдім. Yazda әдемі жаздырықты. Жарайсың. Тамаша. Әдемі жазған. Жарайсың. Алдымызға қарап отырайық, балалар. Алдымызға қарап отырамыз. Қазір біз қол жаттығын жасап жүрейік, сервистатын жасайық. Алдымызға қарап отырамыз. Бәріміз орнымыздан тұрсақ болады. Орнымыздан тұрайық. Қанекей. Орнымыздан тұрамыз. Ал жасайық. Дәрттерге біздер сіздердің тапсырма тұр. Біздер
тапсырмада біз Р әрпін көк түскен, көк қарындашпен, Л әрпін жасыл қарындашпен бояп шыға деміз. Қарындаштарымызды аламыз. Р әрпін көк түскен, Л әрпін жасыл түске бояп шығамыз. Р әрпін көк түске, Л әрпін жасыл түске бояп шығады екенбіз. Қарындаштарым қойып отырсын. Алдымызға қарап отырайық, мұнда бет атқан. Шапағат болсын соқын. Алдымызға қарап көріп. Сол болып жарайды. Әрбірінде тамаша орындады, иә? Балаларға енді қолымызды көтеріп қана айтамыз, иә? Р дыбысына қандай сөздер білесіздер? Кім айтады? Дарын айттың. Дарын. Ара, иә? Ортасында Р бар екен, иә? Жақсы. Батырхан айта қой. Айша. Жақсы. Тағы кім айтады? Р-ға. Р сөзіне қандай, Р әрпіне қандай сөздер білеміз? Ара дедік тағы. Раушан. Тағы. Батырхан. Радио. Сосын. Мынау не? Ручка. Рыға келеді екен тағы. Қатты еді ғой. Қарандаш түрі бар ортасында, иә. Қарбыз ортасында
айтқандары бар екен, иә. Жарайды, жақсы. Ұлы әрпіне айтайық енді. Ұлы әрпіне қандай сөз? Алма. Алма бар, қолымыз көтеріп айтайық, иә? Жақсы, жарайсың. Айша. Ұлақ. Алма. Я айттық, жақсы, жарайсың. Тағы да ұлыға. Алмұрт. Иә? Иә. Қала. Дұрыс айтады. Ұлы әріптер бар екен, иә? Жақсы, енді біз келесі бізде қазір. Менімен бірге қайталайсыңдар. Жақсы ма? Бәріміз отырып, менің артынан қайталайық. Менімен бірге. Бірінші мен айтайын, содан кейін сендер. Ра-ра-ра. Ра-ра-ра. Ру-ру-ру. Ро-ро-ро. Ра-ра-ра. Тілімізді жоғары көтереміз таңдайға. Ру-ру-ру. Ар-ар-ар. Ор-ор-ор. Ар-ар-ар. Ор-ор-ор. Ур-ур-ур. Ла-ла-ла. Лу-лу-лу. Ло-ло-ло. Л-л-л. Біріміз сейміз батырғын. Ле-ле-ле. Ал-ал-ал. Ол-ол-ол. Ал-ал-ал. Ол-ол-ол. Ал-ал-ал. Жарайсыңдар. Жарайсыңдар, тамаша, иә? Рын айтқан кезде тілімізді жоғары көтереміз. Ұлын айтқан кезде тілімізді жоғарғы үстін артына тірейміз. Жарайсыңдар. Ал енді қазір тіл жаттығуын бір қайталап жүрейік. Айнаны қолымызға алайық. Айнаны қолымызға аламыз. Тіл жаттығуын бір қайталап жүреміз, иә? Бәрінің қолын айнаны ала ғой. Бақа жымиямыз. Жымиямыз, тісімізді көрсетеміз. Піл, ернімізді алға созамыз. Түтікше тәрізді. Жарайсыңдар. Келесі бізде сағат, тілімізді оңға солға қозғаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жарайсыңдар. Келесі бізде саңырау құлақ, тіліміз жоғары көтереміз. Ат шауып келеді. Қандай тағанымыз, тілімізді жоғары көтеріп соғамыз. Жақсы, келесі бізде тәтті тосап, тілімізбен ерніміздің айналасын жалайлаймыз былай. Және алты басқан тілімізді жоғары, төмен көтереміз былай. Жоғары, төмен, жоғары, төмен, жоғары, төмен, жоғары, төмен. Жарайды, балалар, айнамызды қояйық орнымызға. Енді кім айтады? Р дыбысын айтқанда тілдің ұшы қандай қалыпта болады бізде? Тілдің ұшы, Р-ны айтқан кезде тілдің ұшымыз қалай болады? Иә, айтамыз, иә, қобдетпесін айтамыз. Тілдің ұшы жоғары қандайға тиеді, былай? Р. Бәрін бірлеме. Р. Айша. Р дыбысын айтқанда қалай? Тілдің қалыпы қалай болады? Тілімізді тістейміз, немесе немесе тістің артына тірейміз, е? Жарайсыңдар. Ендеше балалар, бүгінгі сіздерге сабақ ұнады деп ойлаймын. Бүгін барлығын түсіндіңіздер ме? Сабақты бүгін. Шапағат
айналып қояйық. Егер де бүгін сіздерге сабақ түсінікті болса, менің қасыма келіп, смайликті мына жерге, жасыл смайликті мына жерге жабыстырамыз. Егер де енді түсініп келемін десеңіздер, сары смайликті мына жерге жабыстырамыз. Түсінбедім десеңіздер, қызыл смайликті астына жабыстыратын боламыз. Келе қойыңыз, бірінші кім келеді, мама? Келіңдер, ала қойыңыз. Қайсы мамамыз мына жерге смайликті жабыстырамыз. Бір-бірден. Ал, өздеріңіз таңдап. Ал егер де сабақты өте жақсы түсіндім десеңіздер, балалар, онда мені құшақтаймыз. Келемізде бәріміз мені құшақтаймыз. Бәрінде тамаша, жарайсыңдар, керемет болдыңдар. Сендерге сыйлықтары туғын отырамыз орнымызға. Бәрілерді сабаққа өте тамаша қатыстыңдар. Сыйлықтарын сіздерге бәрілеріңізге керемет. Жарайсыздар. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Рахмет қатысқандарыңызға. Рахмет. Recording stopped.